Армыстар хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуанша Санғызы осы атта көретіндеріңіз. Абай облысында өрттен қаза тапқандардың отбасыларына 7 миллион теңгеден әр балаға 2 миллион теңгеден бөлінеді. Семейдегі өрт кезінде жоғалып кеткен азаматтың тракторы табылды. Құтқарушылар ер адам аман болуы мүмкін деп үміттеніп отыр. Канададағы орман өрті де ауыздықталар емес. Алтаптадан бері жаландаған жалының өршелеуіне климат өзгерісімен құрғақшылық себеп болып отыр. Оралда Шаған өзенінің бойына салынбақшы көпір құрылысы табиғат жанашырларын алаңдатып отыр. Олар көпір үшін көптеген ағаш оталады деп шырпыр. Абай облысында өрттен қаза тапқандардың отбасыларына 7 миллион теңгеден және әр балаға 2 миллионнан қаражат бөлінеді. Премьер-министр жедел кеңес өткізіп осылай деп мәлімдеді. Өрттің себебін анықтау үшін арнайы үкіметтік комиссия құрылды. Алихан Смаилов 10 күн ішінде оқиғаның барлық мән-жайын анықтап, тиісті қорытынды жасауды тапсырды. Бұдан бөлек қаза тапқандардың отбасыларына және зардап шеккендерге қажетті қолдау шараларын көрсету мақсатында арнайы қор құрылды. Ал 40-тан астам қазақстандық жоғары оқу орны өрттен зардап шеккен отбасылардың студенттеріне гранттар мен жатақханадан орын беруге дайын. Оған қоса ақылы негізде оқитын студенттер мен магистранттарды грантқа ауыстыру көзделген. Абай облысында қарағайлы орманнан жанып жатқанына бүгін 6 күн болды. 8 маусымда басталған жалын әлі оқшауланбады. Ең бастысы өрт аумағы ұлғайған жоқ. Құтқарушылар елді мекендерге отты өткізбей тұр. Мәселен, кеше Успен, Талицы ауылдары жалын тырнағынан аман қалды. Одан соң Каштак орманшыларына қауіп төнген еді. Дегенмен өрт сөндірушілер лапылдаған оттың жолын кесіп, елді мекенді аман сақтап қалды. Павлодар өңірінде биыл 44 орман өрті тіркелген. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 2 есе көп. Облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының мәліметінше өрт қаупі жоғары маусымда. 250 гектардан астам алқапты жалын шарпыды. Мемлекетке келген шығын көлемі 33 миллион теңгеден асады. Тілсіз жауға қарсы күрес күшейтілді. Алайда материалдық техникалық базаның жағдайы сын көтермейді. Кейбір орман шаруашылықтары өрт сөндіру техникаларымен тек 60% қамтылған. Аймақта аптап ыстыққа байланысты өрт қауіптілігінің ең жоғарғы 5-ші деңгейі жарияланды. Демалушылардың орманға кіруіне шектеу қойылды. Ертіс орманы табиғи резерватында өрттен қорғау жұмыстарына 600-ге жуық адам жұмылдырылды. Бір айдың көлемінде жалпы Павлодар облысы бойынша ормандарда 5-ші ең жоғарғы және өрт қауіпті класы белгіленіп отыр. Соған байланысты Ертіс орманы резерватында 9 қосымша жаңағы өртке қарсы бекеттер ұйымдастырылған. Орман шаруашылығы мекемесі бойынша облыстық әкімнің қарамағындағы 23 қосымша жаңағы өртке қарсы бекеттері жұмысқа қосылған. Осы жоғарғы қауіпті кезеңде орманға жаңағы демалушылардың кіруін шектеу жөнінде, сонымен қатар ормандағы жаңағы орман шаруашылығымен байланысты емес жұмыстардың бәріне тоқтату қоюына тиісті шешімдер қабылданған. Канадада ормандағы өртті сөндіруге әскер тартылып жатыр. Сарбаздардың алғашқы легі Альберта провинциясындағы табиғи апат ошағы Эдсон қаласына келді. Бұл елде тілсіз жаудың тұтанғанына 6 аптадан асты. Негізі осы мезгілде өрт таралмау керек еді. Бірақ климат өзгерісімен құрғақшылық табиғи апат тудырып, жағдайды айрықша ушықтырып отыр деп есептейді сарапшылар. Барлық 10 провинцияны қуаңшылық жайлаған. Өрт ие берер емес, тіпті жаңа ошақтары пайда болды. Біз енді өрт сөндірушілермен бірге қоян-қолтық жұмыс істейміз. Біз барлық саланың мамандары үшін өте ауыр жағдайға тап болдық. Жұдырықтай жұмылсақ, біз қиындықты еңсереміз деп сенемін. Мыңдаған өрт сөндіруші күн-түндемей жұмыс істеп жатыр. Бірақ оларға үлкен қолдау, қосымша тың күш керек. Үнемі ізденіс үстіндеміз. Ормандағы өртпен күресудің жаңа әдіс-тәсілдерін ойлап табуымыз керек.
Судан астанасы Хартум қаласында әскери қақтығыстар жалғасып жатыр. Соның салдарынан 860-тан астам тұрғын қаза тапты. Елдің қарулы күштері мен әскерилерінен дірілген жедел қолдау топтар арасында болып жатқан қатыгез қақтығыс енді әйелдер мен қыздарды зорлау әрекетіне ұласты. Жұрт ел астанасынан қашып жатыр. 1 миллион 400 мың тұрғын өзге қалаларға қоныс аударса, 450 мыңға жуық адам Суданнан кеткен. Әйелдерді зорлау әрекетінің барлығы дерлік әскерилер ісі дейді ашын. Қарулы қақтығыс сәуір айының ортасында басталды. Хартум қаласы атыс алаңына айналып кетті. Қаланың бірнеше ауданы су мен электр қуатынсыз қалды. Екі айға жуық уақыт өтті. Гуманитарлық жағдай өте күрделі. Азық түлік пен дәрі-дәрмек тапшы. Тіпті жаралыларға көмектесуге мүмкіндік жоқ. Адамдар бомбыланған қалада қалай өмір сүре алады? Көшелерде мергендер отыр, дүкендер жабық. Аш-жалаңаш жүрген жұрт осындай болады деп кім ойлаған? Енді біздің күйіміз не болады? Чилиде респираторлық синцетиальды вирустан 6 нәресте қайтыс болды. Ел билігі балақайларды ажалдан арашылап қалу үшін жаппай вакцинация науқанын бастады. Барлығы 20 мыңға жуық бала мен 30 мыңға ересек адам егілмек. Ал респираторлық вирустың бұл түрі көбіне жаңа туған шақалақ пен қарияларда ауыр формада өтеді. 6 нәрестенің өлімі елде саяси дағдарыс тудыруы мүмкін. Перуде денге безгегі жаппай таралып жатыр. Қазірдің өзінде 200-ден астам адам көз жұмып, ауру жұқтырғандар саны 130 мыңнан асты. Рейтер агенттігі мұндай көрсеткіш ел тарихында бұрын соңды болмағанын айтады. Аурудың таралуына бірнеше күн бойғы ыстық себеп дейді мамандар. Өйткені аптапта вирус тарататын масалар шамадан тыс көбейген. Оның үстіне аймақ тұрғындарының 15% таза ауызсуға қол жеткізе алмайды. Індет ошағы бір ғана Кеуре қаласында 60-тан астам адам көз жұмып, 40 мыңға жуық ауруға шалдыққан. Бұрын денге безгегіне шалдыққан адам 1-2 күнде жазылып кететін. Бұл жолы ауыр түрі таралып жатыр. Жан сақтау бөліміне түсіп жатқандар өте көп. Алда көретіндеріңіз Бақыт Бағамайдары. Армысыздар, студияда Ербол Азанбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Елімізде бір айда 40 мыңнан астам шағын және орта кәсіпкерлік нысаны тіркелген. Ұлттық статистика бюросы жариялаған мәлімет бойынша маусымның басында Қазақстанда жалпы саны 2 миллион 203 мыңнан астам шағын және орта кәсіпкерлік нысаны бар екен. Оның 2 миллионға жуығы нақты жұмыс істеп тұрғандары болып саналады. Жалпы тіркелген осы кәсіпкерлік түрлерінде жеке кәсіпкерлердің үлесі едәуір басым. Олардың саны 1,5 миллион шамалас. Одан соң 450 мыңдай шағын кәсіпкерлік нысаны бар. Олар негізінен сауда мен көлік жөндеу саласында жұмыс істейді. Одан соң ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп, құрылыс салаларында да ден қойған. Ал электр, газ, сумен жабдықтау және қалдықтарды жинап өңдеу салалары керісінше. Бұл салаларда бизнес саны аз. Бұларда небәрі 2-4 мың аралығында ғана кәсіпкер еңбек етеді. Соңғы 5 жылда еліміздегі шағын және орта кәсіпкерліктің жалпы ішкі өнімге қосқан үлесі 10%-ға өскен. Оның үстіне өзге де дамушы елдерге қарағанда Қазақстанның статистикасы көшілгері. Басқа дамушы нарықтардан 10%-ға жоғары болып отыр. Сарапшылардың айтуынша, ендігі меже осы көрсеткішті дамыған елдердегідей 61,5% деңгейіне жеткізу керек. Сараптамаларға қарағанда шағын және орта кәсіпкерліктің ел экономикасына қосқан үлесі 2018 жылы 28,4% болса, ол жыл сайын арта түсіп, былтыр 36,5%-ға дейін жеткен. Айта кетерлігі, дамушы елдердегі орташа көрсеткіш 27%-ді құрайды. Мамырда шетел валюталары саудасы азайды. Көрсеткіш сәуірмен салыстырғанда 30%-ға кеміп, 1,8 триллион теңгені құраған. Қазақстан қор биржасының мәліметінше негізінен доллар мен еуро саудасы төмендеді. Есесіне рубль және юань саудасы өскен. Бір айда доллар теңге жұбының саудасы 8%-ға, еуро-доллар жұбы 10%-ға төмендеген. Сондай-ақ еуро теңге жұбының саудасы жалпы көлемінің небәрі 2%-ын ғана құраған. Ал рубль теңге саудасы 7%-ға артты. Сол сияқты теңгенің юаньмен арадағы саудасы да тұрақты өсіп келеді. Оның себебін маманнан білсек. Наурызда іске қосылған юань-доллар жұбының сауда-саттық көлемі 3 ай қатарынан өсіп келеді. Сөйтіп, мамырдағы сауда-саттық көлемі 40 миллиард теңгеге жетті.
ондағы сауда-саттықтың орташа көлемі тәулігіне 91 миллиард теңгеге жетті. Мәмілелердің орташа саны бір күніне 500-ге жуықтады. Оның ішінде бір мәміленің орташа көлемі 186 миллион теңгені құрады. Елімізде тіркелген шетелдік заңды тұлғалардың көбі Ресейден келген. Маусымның басындағы статистика бойынша олардың саны 21 мыңнан асқан. Жалпы біздегі шетелдік заңды тұлғалар саны бір айда 700-ден аса артып, 52 мыңнан асып жығылған. Оған шетелдік заңды тұлғалар мен бүкіл филиалдары кіреді. Соның ішінде шамамен 51 жарым мыңы заңды тұлғалардың шағын түріне жатады. Қазақстанда өкілдігін ашқандар арасында ресейліктерден бөлек Түркия, Қытай, Өзбекстан мен Қырғызстан елдерінің заңды мекемелері де бар. Олар көбіне құрылыс, ақпаратпен байланыс, өңдеу өнеркәсібі, сауда мен көлік жөндеу салаларында шоғырланған. Brent маркалы мұнай фьючерстері өткен аптаның соңынан бері төмендеп келеді. Қазір әлемдік нарықта оның баррелі шамамен 74 долларға сатылып жатыр. Оның себебі өткен аптада Қытай инфляция деректерін жариялады. Ондағы тұтынушылық бағалар мен өндірушілер бағасының өсуі аса жоғары емес. Ол мұнайға деген сұраныс алдағы уақытта көп болмайды дегенді білдіреді. Сондай-ақ ақштағы мұнай бұрғылау қондырғыларының саны 556 бірлікке жеткені белгілі болды. Демек, нарықта қара алтын ұсынысы арта түспек. Ол да бағаның төмендеуіне едәуір ықпал ететіні сөзсіз. Биыл әлемде чиптердің сатылымы 10,3%-ға төмендеуі мүмкін. Жартылай өткізгіштердің әлемдік сауда статистикасы ұйымы осындай болжам жасап отыр. Қаржылай есептегенде көрсеткіш 515 миллиард долларға дейін кеміп қалуы мүмкін. Сауда тек келер жылы ғана 11,8%-ға өсіп, тұрақты қалпына келе бастайды деп болжанып отыр. Ал былтыр өсім 3,3%-ды құраған еді. Сарапшылар биыл нарық жоғарғы инфляция мен сұраныстың аздығынан төмендеп жатқанын айтады. Соның ішінде интегралды микросхемалар 13%-ға, жад чиптерінің сатылымы 35,2%-ға құлдырамақ. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп, табысты болыңыз. Жамбыл облысында 5 жыл бұрын жерінен айрылған 106 үлескердің жері қайтарылды. Байзақ ауданының әкімдігі 384 гектар жайылым мен егістік алқабын өзге адамға 37 жылға жалға берген. Кейін жерді алған кәсіпкердің кооперативке еш қатысы жоқ екені анықталды. Оған қоса үлескерлер бұл жағдайдан хабарсыз болған. Тек осы көктемде шаруалар субсидиялауға құжат жинағанда жердің өзгенің атында екенін білген. Мәселе прокурорлардың араласуымен шешімін тапты. Іс бұл сотқа жеткен жоқ, яғни біз осы талдау нәтижесімен бұны анықтап, өзіміз заңдылықтың бұзылуын жою туралы ұсыну енгізіп, соның нәтижесімен жаңағы жерді алған азаматшаға түсіндіру жұмыстарын жүргізу арқылы оның заңсыз екендігі туралы, сонымен жаңағы пай үлескерлеріне, 106 пай үлескеріне жер қайтты, олардың құқықтары қорғалды. Жеріміздің бәрін ұжымға беріп қойғанбыз біз. Солар пайдаланып жатқан ұжым. Бізге анда-санда пайымызды беріп қояды, біз соған алданып жүре бергенбіз. Енді Алла қала мынау бәрі қайтты. Енді арпа бидай егіп, егін жинап атсаң, ол біздің айтыр бір немізге жарайды ғой. Оралда көпір құрылысы дауға айналды. Әкімдік жаңа шағын ауданды қала орталығымен байланыстыру үшін жоба жасаған. Ал қоғамдық тыңдауында тұрғындардың біразы ұсынысты қолдаса, енді бірі табиғатқа залал көп деп қарсы болып отыр. Өйткені көпір салу үшін шаған өзенінің бойындағы ағаштарды отауға тура келеді. Қала орталығы мен Зашеганск кентін байланыстыратын екі көпір бар. Алайда соңғы жылдары ол жолдарда кептеліс жиі болады. Оның үстіне көлік апаты көбейді. Сондықтан тұрғындар шаған өзеніне тағы бір көпір салуды сұрап отыр. Қазірдің өзінде кептеліс болып жатады мына Жаңғырхан ескерткішінің жанында. Ертең ана Ақжайық микрорайон дейді, Ақжайық шағын ауданы салынатын болса, каждый үйде 1000 тұрғын болады. Оның 200-ден машина болады десек, каждый үйде 200 машинадан одан сайын кептеліс болады. Сондықтан мына жаңа көпірдің қажеттілігі өте керек халыққа. Ал экологтар көпір құрылысына бөлінген орман қоры тиісті нормадан әлдеқайда көп екенін айтып, шырпыр болып жүр. Мына лесхоз деген мекеме бар, орман шаруашылығы, орман қорғау шаруашылығы. Солардың мына іс-әрекеттеріне риза болмай тұр. Біздің есебіміз бойынша где-то 30-40 гектар керек.
белгілер келіп атқанда 120 гектар. Бұл деген арғай дамытудың орнына ол керісінше кетіп атыр да, барлығын тек өзінен беріп тастап атыр. Мына Ақсуаттың айналасын бәрін беріп тастады. Жайығымыздың айналасы шұрық тесік, шағанның айналасы анау. Қазір Зачаганск кентінде 70 мыңнан астам адам тұрады. Ал Ақжайық шағын ауданында 100-ге жуық көпқабатты тұрғын үй мен әлеуметтік нысан салу болашақтың жоспарында бар. Демек, құрылыс аяқталған соң мұнда кемінде тағы 50 мың адам көшіп келуі мүмкін. Әкімдік өкілдерінің айтуынша, орман қорынан алынатын жер телімі тек көпір үшін ғана емес, ғимараттар мен инфрақұрылым салуға да қажет. Дәл сол себептен 30 емес, бірден 122 гектар аумақ қала иелігіне өткізілмек. ФДП-ға сәйкес сол ертең ауыстырған жағдайда сол жаңа орман қоры тұрған жерлерге жаңа әлеуметтік нысандар, жаңа тұрғын үйлер, сонымен қатар жаңа мектептер, садиктер салынады. Әкімдік тарапынан өз жұмысымызды жасадық. Ендігі тарап біз енді жаңа экопорталға хаттаманы енгіздік. Ары қарай управление бюро бөлім дейміз, солардың жұмысы. Орман және жануарлар дүниесін қорғау мекемесінің мәліметінше, әкімдік тарапынан бұл жер телімін алу туралы ұсыныс 2019 жылы түскен. Сала мамандары қаланың бас жоспарына өзгеріс енгізілген жағдайда қолданыстағы заңнамаға сәйкес орман қорынан жер бөлуге мәжбүр екенін айтып отыр. Қазақстан Республикасы Орман кодексінің 51-ші бабына байланысты, 51-шінің 5-ші тармағына байланысты қаланың аумағын үлкейткен жағдайда мемлекеттік орман қоры жерінен жаңағы жерлер басқа санаттарына ауыстырылады. Сол 122 гектарын 92 гектары орманмен көмкерілген, қалған жері орманмен көмкерілмеген жерлер. Сол 60 гектары орман жолақтары, ол жерде ондай құнды ағаштар жоқ. Шешімді түпкілікті Қазақстан Республикасы министрлігі қабылдайды. Ол біздің тарапымыздан барлық құжаттар кетті. Жер берілсе, әкімдік барлық кесілген ағаштың шығыны ретінде мемлекетке 20 миллион теңге төлеуі тиіс. Оның үстіне алынған жердің көлемінен екесі үлкен басқа аумаққа жарты жыл ішінде көшет отырғызуға міндетті. Экологтар бұлай жасалған күннің өзінде шаған өзенінің жағалауына келтірілген залал жойылмайтынын алға тартып отыр. Олар министрліктің осы жайтқа назар аударуын сұрады. Еркебас Мадияров, Болат Жарылғасов, Елдар Аюпов, Орал, хабар 24. Жетісу облысындағы Текелі қаласына алдағы тамыз айында табиғи газ беріле бастайды. Бұл мақсатқа жергілікті қазынадан 6 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Аймақтан Ардақ Айбарлы әңгімелейді. Текелі тұрғындары өз қалаларында табиғи газдың алғашқы алауы тұтанар сәтті асыға күтіп жүр. Мұнда 33 мыңнан астам халық тұрады. Қалада 6 мың жер үй және 200-ге жуық көпқабатты тұрғын үй бар. Олар қанша қауіпті болса да, әлгінгі дейін үйлеріне газды баллонмен тасып күнелтіп келеді. Біз иә осы көгілдір отынның келуін көптен күтіп жүрміз. Өйткені көпқабатты тұрғын үйлерге газды баллонмен кіргізбей қазір деген қауіпті жағдай екенін білесіздер. Егер газ келетін болса, бізге көптен бе жақсы болушы еді. Жер үй болса да газдың келу деген көмір тасып адамдар қиналмайды. Мұны қаланы көгілдір отынмен қамтамасыз ету мақсатына Жетісу облысының энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы арқылы 6 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Құрылыс жұмыстары өткен жылы басталды. Текелде жалпы ұзындығы 194 шақырым газ құбыры тартылады. По проекту по высокому давлению. Жоба бойынша 13 шақырымдық жоғары қысымды газ құбыры төселу тиіс. Біз қазір соның тең жартысын тартып болдық. Төмен қысымды газ құбырының ұзындығы 158 шақырым болса, соның 25 шақырымы жасалды. Орта қысымды газ құбырын енді бастап жатырмыз. Кестеден кешігу жоқ. Біз өз міндеттемемізді уақытылы орындаймыз. Жауапты тұлғалардың айтуынша, Текелде тамыз айында көгілдір отынның алғашқы алауы тұтанады. Бүгінгі жағы Текелі қаласында бұрынғы инвест проектпен 77 үй қосылып, газ беріліп отыр. Енді жоспарда тамыз айында айтып кеттік, бірінші запуск дейміз. Текелі қаласындағы Достық шағын ауданында үйлер қосылады газға. Достық шағын ауданында 4600 абонент бар. Соның тең жартысы 2 айдан кейін көгілдір отынның қызығын көре бастайды. Ол үшін мердігер газ тарту жұмыстарын бәсеңсітпеуі тиіс. Бұл жоба 2024 жылы толық аяқталады. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, Айгүл Ғазизулина, хабар 24, Жетісу облысынан. Абай облысында өрттен қаза тапқандардың отбасыларына 7 миллион теңгеден және әр балаға 2 миллионнан қаражат бөлінеді. Премьер-министр жедел кеңес өткізіп осылай деп мәлімдеді. Өрттің себебін анықтау үшін арнайы үкіметтік комиссия құрылды. Алихан Смайлов 10 күн ішінде мән-жайын анықтап, тиісті қорытынды жасауды тапсырды. Бұдан бөлек қаза тапқандардың отбасыларына және зардап шеккендерге қажетті қолдау шараларын
көрсету мақсатында арнайы қор құрылды. Ал 40-тан астам Қазақстандық жоғары оқу орны өрттен зардап шеккен отбасылардың студенттеріне гранттар мен жатақханадан орын беруге дайын. Оған қоса ақылы негізде оқитын студенттер мен магистранттарды грантқа ауыстыру көзделген. Абай облысында қарағайлы орманның жанып жатқанына бүгін 6-шы күн 8-ші маусымда басталған жалын әлі оқшауланбады. Ең бастысы өрт аумағы ұлғайған жоқ. Құтқарушылар елді мекендерге отты өткізбей тұр. Мәселен, кеше Успен Талиц ауылдары жалын тырнағынан аман қалды. Одан соң Каштак орманшылығына қауіп төнген еді. Дегенмен өрт сөндірушілер лапылдаған оттың жолын кесіп елді мекенді аман сақтап қалды. Кеше кешкісін жағдайы мына Қаштақ деген учаскеде өте бір шама қиын жағдай туындады. Бірақ та осы түні бойы бізде осы өрт сөндіруге қатысушылардың арқасында, бұл өрт сөндірушілер, орманшылар бар, басқа азаматтардың арқасында, бірлескен жұмыстың арқасында осы төнген қауіпті жаңағы сейілтіп, осы өртті басып тастады. Осы өрт барысында жоғалған 36 жастағы Сергей Архиповтың техникасы табылды. Трактор бұзылмаған, жанбаған. Ендеше өзі де аман болуы мүмкін деген болжам бар. Полиция іздеу жұмыстарын жалғастыруда. Канадада ормандағы өртті сөндіруге әскер тартылып жатыр. Сарбаздардың алғашқы легі Альберта провинциясындағы табиғи апат ошағы Эдсон қаласына келді. Бұл елді тілсіз жаудың тұтанғанына 6 аптадан асты. Негізі осы мезгілде өрт таралмау керек еді, бірақ климат өзгерісімен құрғақшылық табиғи апат тудырып, жағдайды айрықша ушықтырып отыр деп есептейді сарапшылар. Барлық 10 провинцияны қуаңшылық жайлаған. Өрт ие берер емес, тіпті жаңа ошақтары пайда болды. Біз енді өрт сөндірушілермен бірге қоян-қолтық жұмыс істейміз. Біз барлық саланың мамандары үшін өте ауыр жағдайға тап болдық. Жұдырықтай жұмылсақ, біз қиындықты еңсереміз деп сенемін. Мыңдаған өрт сөндіруші күн-түн демей жұмыс істеп жатыр. Бірақ оларға үлкен қолдау, қосымша тың күш керек. Үнемі ізденіс үстіндеміз. Ормандағы өртпен күресудің жаңа әдіс-тәсілдерін ойлап табуымыз керек. Канада орманында тұтанған өрт бұл елге ғана емес, сондай-ақ тұтас құрлыққа зиянын тигізіп отыр. Мамандар Ақштың солтүстік шығыс аймағын көк түтіннің тұмшалауы соңғы 20 жылда болмағанын айтады. Ел астанасы Вашингтондағы ауаның сапасы қатты нашарлап кетті. Толырақ Ернат Мелсу айтып берсін. Канада ормандағы өрттің түтіні Атлант мұхитының бойымен Ақш астанасына да жетті. Осын кесірінен көптеген Вашингтондық далаға шыға алмай қалды. Күнде скейтборд тебетін едім, оны тастауға мәжбүрмін. Себебі ашық далада жүрсеңде тынысың тарылады, жұмысыма да кедергі келтірді. Үйлерге барып, сөре орнататын едім, ол да жайында қалды. Үй күшікке айналдым. Көшеде көлік те азайды, пойызға да көп адам мінбейтін болған. Бірқатар компания өзіне қолайсыз болса да, қызметкерлерін кеңсеге келтірмей, үйден жұмыс істеуге амалсыз көніп отыр. Жол жөндеу, қоқыс жинау, саябақтарға қарау сияқты қызметтер уақытша тоқтатылды. Қаладағы басты хайуанаттар бағы жабылды. Вашингтонның ұлттық бейсбол командасы жарыстарынан бас тартты. Президент Байден әкімшілігі де жоспарланған іс-шараларды кейінге шегерді. Менің демікпен бар, тыныс алуым қиындады. Күннің де көзі бір ашылмай қойды. Бұлай жалғаса берсе, менің денсаулығыма үлкен нұқсан келуі мүмкін. Қорқып жүрмін. Вашингтонға арнайы қыдырып келгендердің де жоспары бұзылды. Күлімсі иіс бар, бірақ мен одан қиналмаймын. Әдемі суретке түсу мүмкіндігім шектеліп қалды. Капитолий ғимараты көрінбейді. Соның жанында күшті фотоға түсемін деген жоспарым бар еді. Агая, Индиана, Мичиган, оңтүстік Каролина штаттары мен жаңа Англия аймағындағы ауа сапасы да нашарлады. Билік миллиондаған тұрғынға үйден шықпауға кеңес беріп әлек. Екі күннен бері Нью-Йорк, Филадельфия, Нью-Йорк, Нью-Йорк әуежайларындағы ұшақтардың көкке көтерілуіне тыйым салынды. Ақштың орталық және шығыс бөлігіне теріскейден үздіксіз жел соғып тұр. Түтіннің жетуіне басты себеп осы. Бұл жағдай әлі келесі аптаға дейін сақталады. Сондықтан осы жетіде далаға жиі шықпай үйде болған дұрыс. Ақш билігі Канада орманындағы өртті ауыздықтауға көмектесу үшін 600-ден астам өрт сөндіруші жіберген. Елдегі ауа сапасын нашарлауы мен әуе рейстерінің ұшу барысын президент Джо Байденнің өзі бақылауға алған. Ернат Мелсұлы, Досхан Қораз, Хабар 24.
Ертең Ақыштың бұрынғы президенті Дональд Трамптың ісі бойынша алғашқы сот процесі өтеді. Оған құпия құжаттарды заңсыз сақтады және таратты деп айып тағылып 37 қылмыстық іс қозғалды. Ақыштан меншікті тілшіміз Нұрбек Бекен тарқатады. Бүгін Дональд Трамп Флорида қаласына жеке ұшағымен келіп қонды. Ол ертең сот отырысына қатысып, өзіне тағылған айыптарды тыңдайды. Ақыштың бұрынғы президенті мен көмекшісіне ауыр айыптар тағылып отыр. Оның ішінде жалған куәлік ету, қылмыстық ымыра жасап, құпия материалдарды тиісті деңгейде сақтамады және жасырды делінген. Федералды тергеу бюросы былтыр тамызда Трамптың үйін тінтіп, аса құпия мөрі бар ондаған құжатты тәркілеген еді. Оның бір бөлігі тіпті үй қоймасынан табылды. Қылмыстық істердің әр тармағы бойынша экс-президентке қомақты айыппұл салынып, тіпті бірнеше жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ұлттық қауіпсіздікке қатысты мәліметтерді қорғайтын заңдарымыз ақш үшін өте маңызды және бұлжытпай орындалуы тиіс. Бұл заңдардың бұзылуы біздің елімізді қауіп қатерге ұшыратады. Заң үстемдігін сақтау әділет департаментінің негізгі ұстанымы. Сондықтан бұл елде заң талаптары барлығына ортақ. Айыптау актісінің ең негізгі бөлігін ақш-тың ядролық қару бағдарламасы мен оның одақтастарының осал тұстары туралы деректер құрайды. Шабуыл жасалған жағдайда ақш-тың қарымта соққысы қаралған құпия құжаттар да Трамптың үйінен табылған. Бұл деректер қолды болса, халықаралық қатынастарға, ақш-тың әскери нысандары мен тыңшыларының қауіпсіздігіне, сондай-ақ құпия барлау тәсілдерін одан әрі пайдалануға қауіп төндіруі мүмкін делінген хабарламада. Ал Трамп осындай аса құпия құжаттардың кейбірін көруге құқы жоқ адамдарға ашқан. Осылайша экс-президент ұлтқа үлкен қатер төндіріп, тыңшылық туралы заң талабын бұзды дейді прокурорлар. Әрине Дональд Трамп өзіне тағылған айыптарды мойындамады. 2024 жылы өтетін сайлауға түсуіме кедергі жасамақшы деп сынады. Шынымды айтсам, бұл құжаттардың қаншалықты құпия болғанын көріп шошыдым. Егер айыптау актісінің жартысы шындыққа жанасса, онда экс-президент үлкен проблемаға тап болды деген сөз. Яғни бұл бұлтартпас айыптау, ал Трамптың өзін саяси ойынның құрбан ретінде көрсетуге тырысуы ақымақтық. ақш-тың 45-ші президенті 2021 жылы Ақ үйді босатқан кезде құпия құжаттарды тиісті жерге тапсырмаған. Үкімет қанша сұрау салса да, оны қайтарудан бас тартқан, тіпті оларды бір үйден екіншісіне көшіріп, федералды тергеу бюросынан жасыруға тырысқан. Бұны дәлелдейтін видео және аудио жазбалар, куәгерлердің түсініктемелері бар дейді тергеушілер. ақш тарихында алғаш рет экс-президенттің үстінен федералдық деңгейдегі қылмыстық іс қозғалып отыр. Нұрбек Бекен, хабар 24, Вашингтоннан. Испанияда 11 мен 15 жас аралығындағы әрбір 4-ші жеткіншек буллингтің құрбанын айналды. Ең өкініштісі мектептерде баланы жел арқылы қорлау оқиғалары соңғы 7 жылда 4 есе өскен. Еуропадан Аида Қыдырбай толықтырады. Қазіргідей ғаламтор дәуірінде бейберекет ақпарат тасқыны Испаниядағы ұрпақтың да санасын улап жатқан өткір әрі өзекті мәселе. Құрбандардың дені жасы өспірімдер болып келетін бұл дерт күн санап дендеп барады. Испаниядағы Мутуа Мадрилене қоғамдық қоры жүргізген әлеуметтік зерттеуге сәйкес ел мектептеріндегі қорлау оқиғалары соңғы 7 жылда 4 есеге және өткен жылы бірден 75%-ке өскен. Ең өкініштісі оқушылардың 3-тен 1-і болған жайтты ата-аналарынан жасырады. Соңғы жылдары кибербуллинг топтық көрініс табуда. Барлығын біле тұра, көре тұра мектеп әкімшілігі 60%-інде араласпай, немқұрайлық танытады. Мыңдаған оқушы болған жайтты ата-анасына айтпайды. Бала жалғыз қалады. Мұндайда сыртта қалуға болмайды. Мектепте ата-ана да топтың басында кім тұрғанын анықтап, дәлелдерді сақтап, полицияға жүгіну керек. Бала өз құқығын мектеп жасынан ұғынуы тиіс. Кибербуллингке қыздарға қарағанда ұлдар көп ұшырайды. Баласының буллингке тап болғанын білсе де, ата-аналардың басым бөлігі қорлауды тоқтату үшін пайдаланушыны блоктаумен ғана шектеледі екен. Психолог мамандар мұнымен келіспейді. Өйткені анонимді кибербуллингтің құрығы ұзын, айласы көп. Жаңа жалған аккаунттер құра салу қазір қиын емес. Сондықтан кибербуллинг құрбаны үшін ең нәтижелі көмек баланың көңіл күйін, мазасы қашқан, ұйқысы бұзылғанын ата-ана дер кезінде байқап, қолдау көрсетуі маңызды. Менің толықтығымды сыныптастарым әбден мазаққа айналдырды. Сөзбен де суретпен де келемеждеп, телефоныма сәт сайын жанымды қорлайтын жазбалар жіберді. Алайда әкеме айтып едім, әкем мені жалғыз қалдырған жоқ. Біз қиындықты бірге еңсердік. Күн сайын Испаниядағы 10 оқушының жетеуі буллингтен зардап шегеді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша бір жылдың ішінде Испанияда 12 мыңға жуық осы тектес факті анықталған.
Бұл дерек Испанияны Европадағы буллинг көрсеткіші ең жоғарғы елдердің қатарына жатқызады. 40-тан шығар жолғанда ел үкіметі нөмірі 9 санынан басталатын тегін телефон желісін іске қосты. Мұнда педагог, психолог және заңгерлер жәбірленушіге тегін кеңес бере алады. Сондай-ақ Испанияда мектептегі медициналық сақтандыру деген ұғым бар. Бұл сақтандыру аясында екі тарап та психологиялық көмек түріне жүгіне алады. Аида Қыдырбай, Дмитрий Рогач, хабар 24 Испаниядан. Археологтар Израильдің солтүстігінен ежелгі сыбызғыларды тапты. Ғалымдардың пайымдауынша 12 мың жыл бұрын құстардың сүйегінен жасалған аспаптар аңшылық мақсатта қолданылған. Ақпараттар легі осындай, жаңалықтарды арнамыздың 24.кз сайтынан да көре аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше.